Қай өңір тұрғындары ішімдік көп ішетіні анықталды. Денсаулық сақтау министрлігі өкілдері ішімдік ішетін қазақстандықтар туралы деректер келтірді. Алкогольді ішімдіктерді қауіпті дозада тұтыну ерлер үшін аптасына 168 граммнан, әйелдер үшін 84 граммнан асса, таза этанол болып саналады. Жалпы, қазақстандықтардың 7.6% алкогольді қауіпті дозада пайдаланады. Сондай-ақ, ерлер арасында алкогольге тәуелділіктен зардап шегетіндер 2.7%, ал әйелдер арасында айтарлықтай жоғары, яғни 11.8% делінген зерттеулерде. Өңірлер бойынша айырмашылықтар Қазақстанда айқын байқалады. Ақтөбе және Қостанай облыстарында алкогольді тұтынудың ең жоғары көрсеткіштері анықталды, яғни Ақтөбеде 20.9, Қостанайда 19.6%. Сондай-ақ, Алматының орташа республикалық көрсеткіші 15.5%-дан асады, ал Маңғыстау облысы мен Шымкентте ең төменгі көрсеткіш тіркелген 0.8% және 1%. Құрметті көрермен, алкоголь адамға ешқашан абырой, жақсылық әкелмейді. Сондықтан мұндай лас суға жоламайық. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.